Түркияның Измир қаласында ек күн бойы тоқтаусы жауған жаңбырдың арты селге ұласып, ек адам қайтыс болды. Ондаған адам жарақат алды. Ек адам сел кезінде көліктен шыға алмай тұншығып өлген. Табиғи апаттар мен күрес басқармасының хабарлауынша, Измир қаласы мен маңайындағы елді мекендерде 1700-ден астам үй мен жүздеген көлікті су басқан. Тұрғындар қауіпсіз жерге көшірілді. Қазір апаттан зардап шеккендердің нақты саны анықталып, шығын есептеліп жатыр. Естеріңізде болса, өткен жылы қыркүйек айында болған қуатты зілзаладан осы Измир қаласында 117 адам қайтыс болған еді. Дүкенімді де, үйімді де сумен батпақ басып қалды. Қалай тазаларымызды білмей тұрмыз. Қатты жаңбырда мына өзеннің суы кейде көтерілетін. Бірақ дәл осындай қатты сел бұған дейін болған емес. Бірінші рет су осындай деңгейге жетті.